Раскопка, раскопка, раскопка. Раскопка өзі нема, деп сұрарсыз. Раскопка бұл ішке қаулаш. Яғни сіз медитатив халатке, транс халатке түшкен халда, көзіңізіні юнген халда ішке аст аңдагі хатыраге түшіп барасыз. Ва оша хатырада жайлашкен бұзғынчы итқатларыны, бұзғынчы блокларыны тапып, этібар қаратын, алып ташлайсыз емас, ечасыз. Нұма үшін алып ташлашы білен етішіні фарқы бар. Агар да сіз қорқуыны ұмынан алып ташласаңыз, қорқу бұл бұзғыншы дастыр. Онда сіз хеш нәрсадан қорқмай қаласыз. Өлімден қам, пойызны тәгге ташлаштан қам, каналда ақып кетіштан қам, хеш нәрсадан қорқмайсыз. Агар да сіз ұятын алып ташласаңыз, онда сіз хеш нәрсадан ұялмайсыз. Түшіне епсіз мі? Ва қана нәрсеге өзізге рұқсат беріп ібарышыңыз мүмкін. Қар бір бұзғыншы дастурны файдали таманы бар, яғни позитив ниеті болады. Қорқуыны позитив ниеті сіздің хайатыңызды асыраш, ұятыны позитив ниеті абыройыңызды сақлаш, шуның үшін раскопка вақтыда хеч қанақа блокны алып ташламайды. Ұблок ечелады, яғни балансқа келдірілады. Қорқуыны бары яқшы, лекен бұ қорқу мұвазанатта болышы керек. Ұятыны бары яқшы, лекен бұ ұят мұвазанатта болышы керек. Шының үшін раскопкаве техникалар бажарылады. Раскопкаве техникаларда баланс, яғни мұвазанатны ұшлашке дастурлайды. Блок ечелады, мұвазанатқа келтірілады ва қайта дастурланады. Раскопка қылышыны мен табиплік курсымда орғатаман. Табиплік курсым сізлерге аст аңге түшіні, қандай қылып медитация қалатыға кіріш, раскопка, яғни ішкі қаулашларыны түрлі қыл түрларыны, бұны қам түрлары бар, қайсы дастурларда қандай қылып ішкі қаулашыны, қайсы ішкі қаулаштан файдаланса болады, яғни қайсы раскопкадан файдаланса болады, яғни болмасам, қайсы раскопка қайсы инсанларға көпірақ тоғыры келады, бұларыны барчасыны мен табиплік курсымда орғатамам. Табиплік курсымны оқып, яғни бұл курсыны түгәтіп, сіз өзіңізге қам ярдан бер аласыз, яғни бұл сама раскопка өзін-өзі қаулаш, башқаларға қам ярдан бер асыз, мүджазлар білан үшіләшіні орган асыз, бұны арқасыдан неса қошымча дарамат қылышыны қам орган асыз. Әзізлерім, бүгінгі күнді психология жүді қам рываждайынген. Раскопкалар еса қамаға керек. Шу сабаптан сіз психолог болсаңыз, раскопка, яғни табиплік курсымда өтіләдіген ішкі қаулаш техникалары сізге қошымча, ярдамчы инструмент болышы мүмкін. Шу сабаптан барча табиплік курсымдагі раскопкаларыны органышы керек. Өзіге қам ярдан берады, башқаларға қам ярдан берады. Ва өзіні асаси сақасыда қам қошымча инструмент сұфатыда қолашы мүмкін.